Ассалаумағалейкум достар. Бүгін сабағымызды жалғастырамыз. Бүгін сабақ контур жайлы болмақ, яғни контур эффектісі жайлы. Ал бастайық. Біріншіден, контур жайлы не білеміз? Біз деген білеміз, алдыңғы өткен сабақтарда мысалы бір объектіге түс береміз де, және оның контурын бұлай көбейте салатынбыз, яғни мына жақтан сыртқы контурын. Енді біздің өтетіміз ол интерактивті контур, яғни контур жеке объект ретінде қарап отырайық. Мысалы қараңыздар, объектіні таңдау үшін мен өзіме жазып алдым. Бір контур деген, мысалы бір сөзді алайық. Мысалы осы сөзді алды, контур деп жазыңыздар. Осыған мен деген мынандай контур берсем, көріңіздер, көрінбей қалады мына шетінде, және жоғары жағын көрмейді. Ол үшін алдындағыны айтқандай F12-ні басып тауып аламыз. Ол жерде мына қалыңдығын беріп, барлығын міне көрінбейді. Тағы да 5 қылайық. Міне бұл жай ғана контур ретінде есептеледі. Оны кішірейтсеңіз міне нетіп қалады, пропорциясын сақтау үшін мына жерде галочка қоямыз, масштабируй с объектом деп. Бізге керегі бұл емес. Бізге керегі қосымша контур, яғни интерактивный контур жеке объект ретінде деп отырмын. Ол үшін алдыңғы өткен сабақтардың ішінде көлеңке бар ғой, көлеңкенің ішінде екінші құрал эффекті контур деп аталады. Міне осыны басып көріңіздер. Бұл жерде барлық кезде бірден атрибуттар шығады, яғни біріншісі соңына мына жақтан бастайық. Ортаншысы внутренний контур дейді. Мына ортасына қарай центровать ететін түстерді. Және үшіншісі сыртына қарай. Контур абриса наружу негізінде. Міне бірінші сыртынан бастайық. Көріп отырсыздар ғой, мына жерде белгілесек, мына жерде контурын жеке шығарып беріп тұр. Түстерді осы жерден өзгерте аласыздар. Міне 2 тал берейік. Мынаның қалыңдығын азайтайық. Көріп отырсыздар ма? Міне 3 тал жасай беруге болады, көбейте беруге болады. Мына жерде қалыңдығын азайта бересіз. Мына жерде көрсетіп кеткендей, жақындатып көрсейін, міне. Мына жерде мен 5 тал, 1, 2, 3, 4 тал бердім, 4 контур. Міне. Және соған бола, міне. Түсім өзгертесіздер. Мына жерде көріңіздер, түстерді өзгертуге болады өздеріңіз. Ақшылдау қылайын. Міне. Сөзді ішіне қарай болады. Егерде мен сыртын етейін да, енді мына жерде ішін темный көк қылайын. Міне. Ішіне қарай кішірейеді. Көріп отырсыздар ғой. Және осы эффектіні былай қарасаңыздар алып тастауға болады, удалить контур деп. Мына жерден эффекті болған жерге бір рет бассаңыздар, удалить контур дейді. Міне. Қайдан өз қалпына келеді. Ctrl-Z-пен қайтарайық. Міне. Мына жерден енді қараңыздар. Енді осыны біз ішіне қайтарайық. Яғни осы контурды ішіне жібереміз. Міне. Бағанағы 4 қадам, 4 талшақ ішіне қарай кішірейді. Көріп отырсыздар ма? Міне. Және бұның қалыңдығын да бағана айтқандай кішірейтуге болады. Қалыңдығын көбейтсек, азайтсақ, бізге мына ішіне қарай көбейтетін контурдың санын көбейтуге болады. Көріп отырсыздар ғой? Міне. Алсан осындай эффект болады. Қысқаша контур жайлы осы. Енді сызыққа байланысты контур. Айтпақшы бір айтып кетейін дегенім, мына мысалы мына контурды осылай істеген соң, мына эффектісі біз алып тастауға болады дедім, осыны Ctrl-G мен группировать етіп тастауға болады. Я болмаса алдындағы өткендегідей Ctrl-K әрпін комбинациясын басып разъединить, яғни бөліп тастауға болады. Міне қарап отырсаңыздар, мына эффект жеке ретінде шығып тұр бізде былай. Көріп отырсыздар ғой. Болмаса өшіріп тастаңыздар. Осыны тағы айтылайық, қараңыздар. Міне мына контур деген сөзді алдыңыздар. Енді мына біріншісін көрсетейін. Міне ішіне қарай центровать етіп берді, көрдіңіздер ме? Мына жақта түстерін өзгерте беруіңізге болады. Міне. Бұл деген жарнама жасаған кезде, жаңағы афишалар, сол кезде баннерларға өте керекті болады. Қараңыздар, мысалы мен бір магазиннің атын жасайын. Айша деп жазып қойайын. Бір әдемі бір шрифт таңдап алайық. Әдемі болғанда мына орташа бір осындай болар. Бірден кривойға айналдырып жатырмын. Міне. Ол алдыңғы сабақта өттіңіздер. Ctrl-Q әрпін бассаңыздар, комбинациясын бірден кривойға айналдырады. Және мен сыртына қарай айналдырамын. Міне, мынаның санын 1 тал қылайын. 1 тал бастым. Міне. Ctrl-K мен кесіп тастаймын. Болмаса мына объект ішіне кіремін, разъединить контур деймін. Міне. Кесіп тастадым. Мынаның ішіндегі әрпін мен қызылмен бояйым.
контурын осы цветтің, бірақ басып тұрамын да реңін таңдайын, темныйлау. Міне көріп тұрсыздар ғой. Енді бұған мен перетеканиямен, яғни заливкамен, перетекания емес, міне былай қарай түсін өзгертіп берейін. Төмен қарай сызық бойына түстер қоя береміз. Енді мына сыртқы контурға тағы да контур беруге болады. Өйткені біз кесіп тастадық ғой. Міне. Болмаса одан да көп берейік. Міне. Ctrl-кімен тағы да кесіп тастаймыз. Түсін өзгертейік. Мынаның астындағы розовыйды мына жақтан мейлінше темный қылған дұрыс. Сол кезде оқылады. Енді мынаны көкшілдеуді бұлай бейтіп ортасына ақ түсін қойайық. Градиентный заливка дейді мені. Мұны осылайша неше түрлі эффект жасай беруге болады. Енді осыған бұны бір группировать етіп аласыздар да, топтастырып. Бір баннерге қоя саласыздар. Мынандай бір подложка салып алайық. Қандай түс болсын, мынандай түс болсын. Shift page даумен төмен түсіреміз. Міне. Енді центровать ете саламыз. E және C әрпін бассақ, бізде теңеседі. Көріп отырсыздар ғой. Яғни алдындағы өткен барлық эффектті осы жағдайда қолданып болады. Көлеңке эффектісін алайық, тен деген. Міне, басып тартып тұрамын да, жібере салсам, осындай болады. Обычныйға келтіремін. Бұл жерде де Ctrl-K арқылы көлеңкені кесіп алып тастауға болады. Міне. Көлеңкенің түсін өзгертуге болады. Көріп отырсыздар ғой. Өте қызықты құрал. Өздеріңіз осыны міндетті түрде менің видеомды тоқтатып көріп алуларыңызға болады. Қайталап көріңіздер айтпақшы. Міне. Осыны PVH-дан кесіп, болмаса лазерден кесіп, акрилдан кесіп, сонымен көбінесе тойларға қолдануға болады. Енді контур, яғни интерактивный контур сызыққа байланысты. Объект еді ғой алдында, енді сызыққа байланысты қараңыздар. Мысалы, мен осындай бір сызық алайын. Оған түс берейін. Мынандай розовый түс берейін. Қалыңдығын берейін. Енді бағанағы контурды басып тұрамын да, наружу деген таңдайын. Санын көбейте берем. Міне. Көріп отырсыздар ма? Қалыңдығын көбейтсек, ол да көбейеді. Көрінбей қалғаны. Көріп отырсыздар ғой. Мына жерде қара дейді. Қараны біз бір басқа түске ауыстыруымызға болады. Көріп отырсыздар ма? Санын азайтайық та қалыңдығын көбейтейік. Міне. Бұны және сызыққа, формаға бассаңыздар, сызықтың бойында мына нүкте байлалған жерлердің барлығын өзгертуге болады. Міне. Мысалға, қалауыңызша бір логотип жасап алуыңызға болады. Мысалы, мен бүйтіп алайын. Бұлай жасайын да, мына жаққа қарай келеді ғой. Қазір. Мен дәл центрға келтірейін да, бөліп тастайын. Енді осының көбейтемін, бұлай қарай қоя салайын. Екеуін біріктірейін. Бұның барлығын, алдыңғы сабақтардың барлығын өткен болатынбыз. Артық нүктесін алып тастайық. Мына жерден осыны бөліп разъединиді алып тастайын нүктесін. Осы сабақтың барлығын өткен болатынбыз. Қайдан алды деп отырмаңыздар. Міне мынаны бағанағындай контурын көбейтейін. 5 қылдым. Түс берейін. Және бағанағындай контур бере салайық. 3,5. Міне. Көріп отырсыздар ғой. Дәл осыны шеңберге де қолдануға болады. Яғни шеңберді аламыз да, кривойға айналдырамыз. Болмаса мынаны келтіріп алайық. Міне. Сосын барып Ctrl-Q-ді басайық. Бағанағындай 5-ті басамыз. Осының контурды бассақ, бағанағы сақталған. Міне. Қарап отырсыздар ғой. Түсін өзгертуіңізге болады. Міне. Көріп отырсыздар ма? Мына жерде бір рет кнопканы форманы бассаңыздар, міне. Нүктенің бойындағы мынаның бәрін өзгертуге болады. Мынаны алып тастауға болады, мысал қалсаңыз. Және мынаны созуға болады. Өте қызықты құралдардың бірі, және дизайнға қолдануға өте қолайлы және ыңғайлы құралдардың бірі, эффекттің бірі. Қысқаша осы. Сіздерге ұнаса лайк басыңыздар, тіркеліп отырыңыздар, және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Әдеттегідей
менің сабақтарымды жібере алмаңыздар. Алдыңғы сабақтардың барлығын қайталаңыздар. Көріскенше жақсы сау болыңыздар.